қасым жомарт тоқаевтың қытайға сапары екі жақтын ынтымақтастықты жан жақты нығайтудағы маңызды оқиға сарапшылар бұл кездесу стратегиялық әріптестік байланысты одан әрі арттыра түсетінін айтады саясаттанушы әділ сейфуллиннің пікірінше екел ел көшбасшыларының жоғарғы кел сөздері қытай қазақстанды орталық азиядағы жетекші ел ретінде қабылдайтынын тағы да айқындап отыр анализируя китайские сми қытайлық бақты талдай келе президент басқа мемлекет басшыларына қарағанда өзінің ұстамдылығымен және ең бастысы елдің ішке саяси өміріне қатысты білімімен ерекшеленетінін атап өтуге болады қасым жомарт тоқаев осы сапар аясында қазақстан мен қытайдың бизнес байланысын одан әрі нығайтты